Облыс орталығында тұрғындардың суды тұтынуы екі есеге артты. Бүгінде Батыс су арнасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне халықты сумен 100% қамтамасыз ету мүмкін болмай тұр. Бұған бірнеше себеп бар. Осыған байланысты 1,5 ай бойы тіршілік нәрі кестеге сай беріледі. Облыс орталығында 107 мыңнан аса тұтынушы тіркелсе, оның 103 мыңы тұрғындар. Бүгінде халықты үздіксіз сумен қамтуда бірнеше мәселелер пайда болып отыр. Сол себепті де шаһар басшылығы мен Батыс су арнасы жауапкершілік шектеулі серіктестігі осындай шараларды қабылдауға мәжбүр. Бұл қалалықтарды мүлде сусыз қалдырмаудың бірден бір жолы. Мы просто элементарно не успеваем. Қазіргі уақытта қажетті су мөлшерін жинақтау мүмкін болмай отыр. Бұл өз кезегінде халықты ауыз сумен толықтай қамтамасыз етуге кедергі келтіреді. Су бітіп қалған жағдайда оны қайта толтыру үшін 4 сағаттай қайта күту керек болады. Осы уақытта тұрғындар мүлде сусыз қалуы мүмкін. Тағы бір түйткіл кәрі жерлерінің тозуы. Жақында коллекторларда болған апаттың кесірінен енді барлық ағынды сулар тек бір құбырдың бойымен өтетін болды. Ол мұндай жүктемені көтере алмауы мүмкін. Қазір судың басым бөлігі мына бір орталық құбыр арқылы жіберіліп жатыр. Диаметрі 1500 мм болатын құбырдың 4 жерден ақауы бар. Егер ол жарылса, қаланың 70% тағы сусыз қалады. Сондықтан бұған артық жүк түсірмеу үшін суды кесте бойынша беру керек деген шешім қабылданды. Коллекторлар жөнделгеннен кейін су беруде кедергілер болмайды. Қазіргі кезде облыс орталығында кәріз желілерін жаңарту және жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Аталған мәселелерді жою үшін құрылыс жұмыстарының жедел әрі сапалы орындалуы бақылауға алынды. Осы ауқымды жұмыстар жүргізілуіне байланысты қазіргі уақытта барлық су әкету жүйесі қаланың орталық жағымен бірінші және екінші КНС-тер арқылы Зачаганск кентіне ағызып жатырмыз. Сондықтан өте ауқымды осы көмейістерден су өткізуіне байланысты апатты жағдайлар бізде пайда болып отыр. Сәйкесінше осыған байланысты біз су беру кестесін шектедік. Осы мәселелерді ескере отырып, сумен қамтушы кәсіпорын тұрғындарға тіршілік нәрін кесте бойынша беруге көшті. Енді су таңғы уақытта 7-ден 9-ға дейін, түскі мезгілде 12-ден 2-ге дейін, және кеште 7-ден 10-ға дейін толықтай берілетін болады. Сонымен қатар таңғы және түнгі уақыттарда су қысымы төмендейді. Ажаргүл Алиева, Айбек Сағынғалиев, Аида Сағидолла, Ақжайық телеарнасы.